మాస్టర్ ఇంకా కుర్వపాల గురించి ధ్యాన సూర్యుడి గురించి мақсаты электромагниттік жүйенің түрлерін олардың күнделікті өмірдегі көріністерін тұрмыстық техниканың компьютердің телефондардың және тағы басқа сәулелерін қарастыру олардың адамға әсерін сондай ақ олардан қорғану тәсілдерін зерттеу міндеттері. Біріншісі, электромагниттік сәулелердің адам ағзасына қандай әсер ететінін анықтаңыз. Екіншісі, айналамыздағы электр құрылғыларының денсаулығымызға қалай әсер ететіндігі. Электромагниттік сәулелердің кеңістікте таралатын электромагниттік өрістің толқуы, яғни бір-бірімен өзара әрекеттесетін электрлі және магниттік өрістер. Электромагниттік көздер сәулеленуі бұл екі түрге бөлінеді: табиғи және антропогендік. Табиғидің өзі екі түрге бөлінеді: ол жер өрісі және күн жұлдыздар. Антропогендік электромагниттік көздердің сәулеленуі ол да екі бөліктен тұрады. Біріншісі, жоғары жиілікті сәулелену көздері 300 кГц-тен 3 кГц-тен 300 ГГц-ке дейін. Екіншісі, төмен жиілікті көздері 0-ден 3-ге дейін кГц. Шығарылған жылу және күн энергиясы жұмыс орындарында және әртүрлі бөлмелерде микроклиматтық жағдай жасауда маңызды рөл атқарады. Адам ағзасына әсер ету сипаты мен қарқындылығы бойынша сәулелену кезіндегі энергия үш санатқа бөлінеді. Бірінші санат 500 градус Цельсияға дейін қыздырылған денелерден шығатын. Басым бұл жерде жылу эффектісі бар энергия. Екінші санат жарық сәулесі басым 300 мың градус Цельсияға дейін қыздырылған денелерден шығаратын энергия басым жарық әсері бар. Және үшінші санат ол ультракүлгін сәулелері басым болатын, көз аурулары мен күйіктер тудыратын 3000 градус Цельсияда жоғары қыздырылған денелердің энергиясы. Жылу сәулелерін қорғау үшін әртүрлі экрандар, қорғаныс киімдер қолданылады. Радикалды қорғаныс құралы сәулелену көзін жою. Экрандар жоғары шағылысатын материалдардан жалғасқан никельмен жасалған бірне. Никельмен қапталған, хромдалған ана жабыны бар және сәулелену бағытына перпендикуляр орнатылады. Жеке қорғаныс құралдары ретінде жарық сүзгілері бар, бір және екі көзілдірік, кенеп және матадан жасалған костюмдер, қалқандар, маскалар, пасталар бар. Бір және екі көзілдірікті пайдаланыңыз. Келесі, жазатайым оқиғалар статистикасында күн сәулесінің тікелей әсерінен пайда болатын жылу соққысы үлкен орын алады. Ол күн соққысы. Бұл жеңіл, орташа және ауыр түрде болады. Және тез импульспен, жүріп айнумен, әлсіздік жағдайымен сипатталады. Мұндай жағдайларда науқасты көлеңкелі жерге тез шығарып, кеңінен босатып, денесінің басын дымқыл сүлгімен салқындату керек. Көп су ішу керек, және болашақта
дәрігердің кеңесі керек. Ұйымдаушы сөйлеуі бұл қоршаған ортамен өзара әрекеттесуі әртүрлі белгілердің электр зарядтарының пайда болуына әкелетін сөйлеу. Ұйымдаушы сөйлеудің негізгі түрлері ол ядролық қайта құру кезінде шығарылатын электромагниттік сөйлеу болып табылатын гамма сөйлеуі. Корпускулалық нөлден өзгеше тыныштық массасы бар бөлшектерден тұратын иондаушы сәуле. Бұл қандай сәулелер? Альфа және бетта бөлшектер, протондар, нейтрондар. Және үшінші иондаушы сәуленің түрі ол рентген. Өте қысқа толқын ұзындығы бар электромагниттік сәуле болып табылады. Иондаушы сәуленудің адам ағзасына әсері зақымдану дәрежеге байланысты. Өткір немесе созылмалы радиациялық ауру түрінде көрінуі мүмкін. Бұл әрекет атомдар мен тірі зат молекулаларының сәулелену әсерінен иондалуын түсіндіреді. Дененің сәулеленуі сыртқы және ішкі болуы мүмкін. Сыртқы сәулелену бұл сыртқы сәулелену көздерінен иондаушы сәулеленудің ағзаға әсері. Ішкі сәулелену тыныс алу органдары немесе асқазан, ішек жолдары арқылы ағзаға енетін радиоактивті заттармен жүзеге асырылады. Иондаушы сәулеленудің әсерін сипаттау үшін сіңірілген Д әрпімен белгілі отырған сәулелену дозасы ұғымы енгізіледі. Ол сәулелендірілген затқа берген бірге иондаушы сәуленудің орташа энергиясын сәуленген ДМ заттың массасына қатынасына тең болады. Яғни келесі алдымыздағы формула атап кеткен формуламыз Д тең болады ДЕ бөлінген ДМ. Сіңірілген сәулелену дозасының бірлігі 1 джоуль бөлінген килограмм. Немесе бұл 1 грей деп аталады. Олардың иондаушы әсеріне негізделген рентген және гамма сәулелерінің сандық сипаттамасы құрғақ ауаның аз көлемінде пайда болатын бір таңбалы иондардың толық электр зарядының осы көлемдегі ауа массасына қатынасымен көрсетілген X экспозициялық дозасы болып табылады. Яғни келесі алдымыздағы формулаларда X тең болады DQ по DM. Экспозиция дозасының бірлігі кулон бөлінген килограмм құрайды. Сәулеленудің құрамы ерікті болған жағдайда өлшем бірлігі 1 джоуль бөлінген килограмм, бұл 1 зивертті береді. H эквивалентті доза ұғымы қолданылады. Гамма сәулеленуден қорғауға арналған экрандар, үлкен атомдық нөмірі бар материалдардан жасалған, бұлың ішіне қорғасын шоуын байқан керек. Өйткені олар сәулеленудің әлсіреу коэффициентінің едәуір мөлшеріне ие. Радиоизотоптарды сақтау және тасымалдау үшін ампула қоймалары мен контейнерлер пайдаланылады. Алдында алдыңызға тұрмыстық техниканың электромагниттік сәулеленуі көрсетілді. Ал тұрмыстық техника дегеніміз қолданып отырған техникаларымыз. Бұның бәрі біз үйде бар. Салмене өтеп. Кесіндегі болған түптің түрі міне оң жақта көріп отырсыздар. А қазіргі жағдайда электромагниттік сәулені біз көбіне аламыз. Міне мына түтікті. Қараңыздар, тұтқадан 25 сантиметрлік қашықтықта 0,2 микротеслардан жоғары электромагниттік сәулені жүре шығады. Келесі тоңазытқыш
сіздердің жерде балама ретінде бұл қар үйіндісі сугроб деп айтады немесе орысшасы. Қараңыздар, тоңазытқыштың есіктен 1 метр қашықтықта 0,7 микротесла СВПч дейді. Бұл жаңағы микроволновкамыз. Бұнда күнде күн қазір кеңінен қолданып жатыр. Енді қараңыздар, 30 сантиметр қашықтықта 8 микротесла дейді. Электромагниттік сәулесі. Бұған балама от. Және кір жуғыш машина. Жерде 1 микротесла электромагниттік сәуле. Бұған балама тазик. Өз қолымен су жуған кездегі зияны аз. Келесі шаңғыш сорғыш. Балама ретінде сыпырғыш сорғысы. Және қазір біздерде қолданылатын пылесос деп айтамыз. Шаң сорғымыздың 100 микротесла 80 сантиметр радиуста. Электромагниттік сәулесі шығады. Электрочайник деп отыр. Қарап отырсаңыздар, 25 сантиметр радиуста 0,6 микротесла сәуле шығады. Балама ретінде қолданғанда мен лампа пайдаланады. От. Келесі электроплиткалар. Қараңыздар. Века фирмасы бойынша 1 немесе 3 микротесла алдындағы панельден 20-30 сантиметр қашықтықта полиэтиленді белгіледі екен. Бұған балама орыс пеш деп аталады. Қазіргі үйлерде де кейбір кездерде осы пешті қолданамыз. Және миксер. Бұл да қазір кеңінен қолданылады еді. Қарасаңызда 2,2 микротесла сәулені шығарады. Балама венчикс бивалка деп аталады. Механикалық түрінде. Электростарасы. Старасы. Электробритва деп аталады. Қараңыздар, фирма Philips 1500 микротесла сәулемен жүр. Балама міне механикалық. Фен. Қазір бұл қыздар әсіресе фенді көбіне пайдаланамыз. 2000 микротесла. Бұған балама жер. Көріп отырсыңдар, зияны қандай екен. Мынау енді шығарып отырған сәулені, электромагниттік сәулені. Келесі телевизор. Бұл енді ешкімнің үйінде қазір телевизорсыз күн көрмейді, иә? Қараңыздар. 2 микротесла. Балама театрға бару керек. Мобильді телефон 6 микротесла. Бұл балама ретінде көріп отырғандай тілдесу, көзбе көз тілдесіп, бірге көрген артық. Люминесценттік шам. Қазіргі энергетикалық жүйе деп айтып отырмыз ғой. Сонан қараңыздар, 0,5, 2,5 микротесла сәулені. Бұған балама свеча. Компьютер. Электромагниттік сәулені бар. 1-100 микротеслаға дейін. Балама жоқ болған. Енді алдарыңызда қараңыздар. Жаңағы атап кеткеннің бәрін біріктіріп қосқан кезде, сонда күнде міне жаңағы тоңазытқыш, микроволновка деп отырып, электрочайник деді, жаңағы мынау электроплитка, миксер, машина жоғыш. Қараңыздар, бүкіл бәрін қосқанда жаңағы бәрін атап кетті. 14 микротесла күнде осындай электромагниттік сәулені біз алып отырамыз екен, қабылдап отырамыз екен. Оны ойлап көріңіздер өздеріңіз.
Сонымен электромагниттік өрістердің ағзаға әсері қандай әсер тигізді? Ерте шаршау, ұйқышылдық немесе ұйқының болмауы, жиі бас ауруы, жүйке жүйесінің бұзылуы, тұрақты жүйке психикалық аурулар, қан қысымының өзгеруі, импульсті баяулауы, шаштың түсуі, тырнақтың сынуы. Міне қазіргі кезде көп осы адамдар ауырып жатады. Неге ауырып жатады? Міне әсері электромагниттік өріс. Электромагниттік сәулелердің туындаған аурулар қазіргі жағдайда. Балалардағы ісіктердің дамуы, сүт безі обыры, лимфа жүйесінің қатерлі ісігі, гемопоэтикалық органдар, қалқанша бездің қатерлі ісігі, өкпе обыры, катаракта, атеросклероз, жүректің ишемиялық ауруы, гипертония. Не көрдіңіз бе? Қазіргі міне осы аурулардың бәрі біздерде өршіп кетті, көп кетті. Бұның бәрі электромагниттік сәулелердің әсері. Электромагниттік сәулелердің ағзаға теріс әсерін қалай азайтуға болады? Қорытынды бойынша үйдегі сымдарды тексеріңіздер. Ажыратқыштар мен розеткаларды ауыстырыңыз заманауи модельдерге. Сіз жасаған барлық құрылғылар пайдалансаңыз ақаусыз болуы тиіс. Жиі және ұзақ уақытта қосылатын аспаптарды ұзақ тұратын немесе түнгі тынуға орындарынан әсіресе балалардан кемінде 1.5 метр қашықтықта орналастырыңыз. Егер сіз қарапайым қауіпсіз ұстарамен қырынсаңыз, электр қуатын бөлек қойыңыз. Егер жоқ болса, кем дегенде тез қырынуға тырысыңыз. Шашты бұйралау үшін жиі электр қысқыштарын пайдаланбаңыз. Бұл шашқа ғана емес, миға да зиянды. Шашты кептіру үшін шаш кептіргішті қолданған кезде оны басыңыздан аулақ ұстаңыз. Қазіргі уақытта пайдаланбайтын құрылғыларды қосулы қалдырмаңыз. Түнде розеткалардан ажыратыңыз. Теледидарды, музыка орталығын, компьютер және түнде қажет емес басқа құрылғылар. Осылардың бәрін ескеріп отыру керек. Келесі, жататын бөлмеде электр құрылғыларынан аулақ болуға тырысыңыз. Қазірдің өзінде дәлелденген олардың өрістері мелатонин өндірісіне әсер етеді. Бұл денені қалпына келтіру үшін қажет және ұйқы кезінде ғана синтезделеді. Балаларға жұмыс істеп отырған теледидар мен компьютерде ұзақ отыруға рұқсат бермеңіз. Және тұрмыстық техника жұмыс істейтін бөлмені жиі желдетіп, дымқыл тазалаңыз. Бұл статикалық электр өрістерін азайтады. Яғни ұйықтар алдында бөлмені желдету өте маңызды. Компьютерде жұмыс істеу үшін электрленбейтін маталардан, жүннен, мақтадан, вискоздан киім киіңіз. Синтетика электромагниттік ортаны күшейтеді. Тұрмыстық техниканы ғимараттың жерге қосу тізбегіне міндетті түрде қосыңыз. Ұялы телефонның антеннасы артқы жағында орналасқан. Сондықтан ұялы телефонды қалтаңызға немесе корпусқа дисплеймен қойыңыз. Бұл жағдайда сіз ұялы телефонды алып жүру кезінде сәулеленің дәрежесін едәуір төмендетесіз. Сымды немесе Bluetooth гарнитурасын қолданыңыз.
Bluetooth гарнитурасының сәулелену деңгейі ұялы телефонның сәулелену деңгейіне қарағанда әлдеқайда аз. Ал сымды гарнитура мүлдем сәулеленбейді. Қашықтықты сақтаңыз. Электромагниттік осьтердің көздерінен мүмкіндігінше алыс болыңыз. Уақытпен қорғаныңыз. Мүмкіндігінше электромагниттік осьтердің қасында болыңыз, болуыңызды азайтыңыз. Жол жүргенде телефонды өзіңізден аулақ ұстаңыз. Автокөліктің металл корпусы телефонды қорғайтын болғандықтан ол радиациялық қуатты автоматты түрде арттырады. Қорытындылай келе, шамадан тыс электромагниттік сәулеленумен жұмыс істейтін адамдар әдетте тез шаршайды. Бас ауырады, жалпы әлсіздік, жүрек ауруы туралы шағымданады. Біздің пәтерлерде электромагниттік сәулелену деңгейі рұқсат етілген деңгейден 0,12 микротесла 10 есе асады. Сондықтан сәулелену дозасын азайту үшін қорғаныс құралдарын қолдану керек. Және дәрісіміздің соңында мына келесі бақылау сұрақтарыңызға жауап беріңіз. Үш бақылау сұрағы. Біріншісі, иондалған шағулардың түрлері. Екінші сұрақ. Электромагниттік және ионды сәулелену адам ағзасына қандай әсер етеді? Яғни үшіншісі. Электромагниттік және ионды сәулелердің әсеріне қорғаныс. Осының сұрағымыз аяқталды.